Жаралы жанның жанардан жасын тиятын, соқыр кеудеге сиқырлы сезім құятын, бетіңде барда ар ожданыңмен ұятың, өнердің қара шаңырағы сенсің, театр. Көрермен залы, іштегі у-шу басылды. Қан қызыл түстес шымылдық жайла башылды. Ар жағындағы басталды-дағы бір өмір, көрсетіп жатыр сан мың жылдар мен ғасырды. Батырдың үні бабадан бата сұраған, арудың үні айғайлап құздан құлаған, баланың үні анасын жоқтап жылаған, ананың үні Алладан медет сұраған. Қозының үні баян деп тауды жаңғыртқан, жібектің үні төлегенді іздеп зар жұтқан, халықтың үні елімай әнін зарлатып, қалмақпен жоңғар жерінен қуып қаңғыртқан. Ал енді бірде сахна іші бір түрлі. Басқарнаға апарар қуып ырқыңды, қуалап шығып іштегі ала бұлтыңды, қарап отырып тияда алмайсың ырқыңды. Жігерің жетсе қарап отырып шыдап көр. Бірге күл күлсе, жылатса бірге жылап бер. Сенбесең келде көзіңмен көріп сынап көр. Бойыңа қуат, ойыңа шуақ беретін, өмірде адам, өнерде аты, шын актер. Тексіз бен шексіз көбейіп тұрған қоғамда, театр керек маған да, саған оған да. Қалмасын десең рухың бұғау боданда, өнерге өмір тілейік біздер оданда. Асылық айтсақ жаратқан ем кешірім. Өнердің қара шаңырағы десең есімін, арымен жуып ұяты менен тербеткен. Театр менің ержеткендегі бесігім. Менің театрым, менің сахнам, бұл екеуі мен үшін егізігім. Театр менің екінші үйім болса, сахна өнерімнің өркен жайып көпшілікпен тілдесер жері.